қайырлы күн құрметті әріптестер мектеп кеме білім теңіз десек ал мұғалім сол кемені басқарушы тұлға дер кеменің дұрыс бағдармен жүруі мұғалімге байланысты ол үшін мұғалім жан жақты білімді әдіс тәсілдерді меңгерген тұлға болса кез келген қиындықтан жол табары сөзсіз олай болса үйренер біліміміз бөлісер тәжірибеміз көп болсын әріптестер жаңа заман талабына лайық заманауи тұлға болу міндетіміз деп есептеймін сіздермен бүгінгі бөлсетін әдістемелік тақырыбымыз Google формада тест құрастыру жолдары Google формада сауалнамалардың барлық түрлеріне ыңғайлы құру мүмкіндігін беретін танымал сервис оны қолдану үшін Google аккаунт болу керек бұл форма мұғалімдерге күнделікті сабақта тақырыпқа сәйкес шағын тест жүргізуге бөлім бойынша жиынтық бағалау және 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын құрастыруға өте тиімді Google формада жүргізілген тест тапсырмаларын орындап болған соң оқушы бірден неше бал жинағанын біле алады және тапсырма тексеруге де ыңғайлы уақытты немдейсіздер. ал енді тапсырмаларды құрастырудың қадамдарына көшейік ең алдымен сіздер Google парақшасына өтесіздер ол үшін құрылғыларыңыз интернет желісіне қосулы болуы керек Google парақшасының оң жақ жоғарғы бөлігінен Google қосымшаларды басамыз осы қосымшалардан Google дискіні таңдайсыздар Google дискі ашылған соң сол жақ бөлігінен создать деп басып жаңа папка ашасыздар осы парақшада ашылған новая папка деген жолға атауын жазасыздар мысалы қазақ тілі деп папка ашайық бұл папка не үшін қажет себебі Google дискіге келетін тапсырмалар өте көп сондықтан тапсырманы бірден табу үшін осындай папка ашқанымыз дұрыс болады келесі қадам осы ашылған папканы басып сол жақ бөліктен создать Google форма деп бассаңыздар новая форма парақшасы ашылады бұл жерде вопросы бұл құрастыратын тест тапсырмасы ответы оқушы жауаптарын тексеретін бөлім осы ашылған новая форма деген жолға қандай пәннен тапсырма аласыздар сыныбын атауын жазасыз мысалы 8 сынып қазақ тілі тжб яғни 90 тоқсандық жиынтық бағалау тапсырмасы деп жазайық енді сол жақ жоғарғы бұрышта новая форма деген жолға осы сегізінші сынып қазақ тілі тжб деп белгілеп қоясыздар ал описание деген жолға бөлім атауын жазып қойсаңыздар болады мысалы үшінші тоқсан қоршаған орта және энергия ресурстары синтаксис бөлімі деп келесі қадам осы парақшаның оң жақ жоғарғы бөлігінде баптаулар батырмалары берілген бұл баптаулар тапсырма құрастыру барысында қажет болады ең бірінші белгіні бассақ настройка тему деген қосымша ашылады ол жерден выбрать изображение дегенді бассаңыздар қосымшада әртүрлі суреттер пайда болады өзіңізге ыңғайлы бір суретті таңдап ставка белгісін басасыздар сол кезде тапсырманың жоғарғы бөлігінде таңдап алған суреттеріңіз қойылады осы суреттің түсіне қарай фонның түсі де өзгереді әрі қарай келесі қадамға өтесіздер төмендегі парақта вопрос без заголовка деген сөзді басып пайда болған жолға оқушының аты жөні деп жазасыздар оң жақ бұрышында один из списка деген белгіні басып текст строканы таңдайсыздар пайда болған жолға оқушы аты жөнін жазады енді оң жақ төменгі бөлігінде обязательный вопрос деген батырманы басасыздар ол белгілі бір түске боялады яғни белгіленді дегенді білдіреді оқушы аты жөнін міндетті түрде жазуы қажет егер жазбаса ары қарай тапсырманы орындауға өте алмайды белгілеп болсақ оң жақ бөліктегі қосу белгісін басу арқылы келесі қадамға көшесіздер бұл тапсырма қай сыныпқа беріледі ол үшін сол жақ бұрыштағы вопрос деген жолға сыныбы деп жазасыз ал нұсқаларға сыныбын яғни 8 а сыныбы 8 ә сыныбы, сыныбы деп қосасыздар төмендегі обязательно вопрос деген белгіні ұмытпай басып отырасыздар келесі қадам тест тапсырмаларын орындау үшін қажетті баптауларды ретке келтіріп алайық настройканы басып общий деген бөлімді белгілейсіздер бұл бөлімнен требуется вход в аккаунт деген бөлікте отправить форму не более одного раза деген белгіні белгілейсіздер және сохранить батырмасын басып сақтап аласыздар келесі қадам осы баптаулардан тест деп таңдайсыздар төмендегі тест батырмасын белгілейсіздер Әр қарай показать оценку бөлігінен сразу после отправки деп белгілейсіздер ал төмендегі белгілер бұл оқушыға тапсырманың жауабы дұрыс немесе дұрыс емес екені көрінетіндей белгілер егер жауап оқушыға көрінбесін десек белгілемей кетуге де болады Жа, тек қана баллы за ответ деп көрсетіп сақтау батырмасын басасыздар осылайша тапсырмаға қажетті баптауларды реттеп алған соң тапсырманы енгізуді бастаймыз ол үшін вордта алдын ала тапсырманы дұрыс жауабымен дайындап алу қажет енді осы дайын тапсырманы рет ретімен енгізесіздер оң жақта қосу белгісін басып жаңадан ашылған парақшаға сұрақ деген жерге дайындап алған сұрақты жазасыздар егер тапсырмамыз мәтін түрінде болса оң жақ бөлімнен добавить раздел белгісін басасыз ашылған парақтың жоғарғы бөлігіне мәтінді көшіріп әкеліп орналастырасыздар әрі қарай сұрақты жазасыздар егер бір жауабы дұрыс тапсырма болса сұрақ жазылған бөлімнің оң жағында один из списка белгісін басасыз келесі сұрақтың төменгі бөлігінде нұсқаларға дайын вордта жазылған жауап нұсқаларын орындап ответы белгісін басасыздар сосын нұсқада берілген дұрыс жауапты белгілейсіздер бұл оқушыға көрінбейді жауапты белгілеген соң төменде добавить пояснение деп шығады батырманы басып правильный ответы деген нұсқаны таңдап сақтау батырмасын басасыздар және готова яғни дайын деп белгілейсіздер енді обязательный вопрос яғни міндетті түрде жауап беру дегенді белгілейсіздер және үш нүктені басып перемешать ответы деп таңдайсыздар бұл оқушыларға жауаптардың орны ауысып барады дегенді білдіреді мән беріп қарасаңыздар біз жауап нұсқаларын а б е деп белгілемейміз сонда оқушылар бір бірінен көшіре алмайды жауап әр оқушыға әр түрлі орында беріледі келесі қадам сіздерге Google форманың мүмкіндіктері түсінікті болу үшін бірнеше дұрыс жауабы бар тапсырманы қарастырамыз қосу батырмасын басып жаңа парақшаны қосып аласыздар сұрақты енгізесіздер оң жақ бұрыштағы один из списка бөлігінен несколько из списка деп таңдайсыз төменге жауап нұсқаларын орналастырып дұрыс жауаптарға белгі қоясыздар ответы деп белгілеп сақтап аласыздар және үш жауап дұрыс болғандықтан үш бал бересіздер келесі дайын батырмасын басасыздар міндетті түрде яғни обязательный вопрос дегенді және перемешать ответы деп белгілеп кетесіздер әрі қарай қосу белгісі арқылы келесі бетке өтесіздер енді сіздер сәйкестендіру тапсырмасын қалай құрастыруға болады соны білейік ол үшін сұрақтардың орнына тапсырманы жазып один из списка бөлігінен сетка множественный выбор деп таңдап аласыздар төменде дайын болған строки столбцы деген бөліктерге біртіндеп жауап нұсқаларын орналастырамыз бірінші қатарға сөздерді екінші қатарға сөз таптарын яғни сәйкестендіретін сөздерді енгізіп аласыздар бұл жерде әрбір сөзді біртіндеп енгізу керек болады ал оң жақ төменгі бөліктен барлық жолдарды белгілеу батырмасын басасыздар сонда сіздерде мынандай кесте пайда болады кестедегі сөздердің жауаптарын сәйкестендіріп белгілеп алу керек мысалы сендер есімдік өмір зат есім бақытты сын есім оқыды етістік және шылау деп белгілеп аласыздар және әрқайсысына бір бір бал бересіздер де дайын батырмасын басасыздар келесі сурет арқылы тапсырма орындау ол үшін жаңа парақшаға добавить изображение деген белгіні басып қосасыздар алдыларыңызда суретті қайдан алатыныңыз туралы қосымша көмекші құралдар ашылады яғни біз қажетті суретті Google дан іздеу батырмасын басып суретті таңдаймыз таңдап алған суреттің үстінен басып белгі береміз сонда біздің парақшамызда сурет пайда болады осы суреттің сол жақ жоғарғы бұрышында үш нүктені бассаңыз суретті қай бөлікке орналастырасыз деп сұрайды біз суретті ортаға қою дегенді таңдадық әрі қарай келесі парақшаға тапсырма қосасыздар мысалы суретте қай қала белгілеңіз бір жауап нұсқасы дұрыс болғандықтан один из списка деп жауап нұсқасын және бір балл белгілейсіздер міндетті жауап беру жауаптарды араластыру батырмасын басып келесі қадамға өтесіздер бұл қадамда бейне жазба бойынша тапсырма беріледі оң жақ бөліктен добавить видео деп қосасыздар тапсырмаға алдын ала ссылка дайындап қойсаңыздар болады немесе бірден youtubeтан іздеу арқылы да қоюға болады ссылканы орналастырған соң қажетті видеоның үстін басасыз сосын таңдау деген батырманы бассаңыздар сіздің парақшаңызда видео орналастырылады жоғарғы жағына тақырыбын жазып қоюға болады мысалы судың қасиеті деп жазайық енді бейнежазба бойынша қосылған жаңа парақшаға тапсырма жазасыздар мысалы судың адам денсаулығына пайдасы тақырыбына эссе жазыңдар жүз сөз один из списка деген бөліктен текст абзац деп таңдайсыздар себебі оқушы бұл жерге жүз сөз көлемінде эссе жазу керек сондықтан қажетті жолдар пайда болады енді бал қосуымыз қажет эссеге шамамен сегіз бал берейік міндетті жауап деп белгілеуді ұмытпаймыз сонымен тапсырмамыздың соңына да келіп жеттік google формада тапсырма құрастырудың бірнеше жолдарын қарастырдық енді оқушыларға тапсырманы жіберу үшін тапсырманың оң жақ жоғарғы бөлігіне барып отправить деген батырманы басасыздар ашылған қосымшада ортада берілген ссылка белгісін таңдаймыз төмендегі жолға тапсырманың ссылкасы пайда болады оны көшіріп аласыздар да тапсырма беретін сыныптың WhatsApp тобына немесе басқа да мессенджерлерге жібере аласыздар келесі қадам оқушылардың жауабы қайда келеді қалай тексереміз ол үшін бастапқы қадамға келесіздер google қосымшадан дискіні таңдап өзіңіз ашқан папканы сосын дайындаған тапсырманы ашасыздар сол кезде жоғарғы бөліктен вопросы ответы деген жазуды көресіздер енді ответы дегеннің үстінен бассаңыздар тест тапсырмаларын неше оқушы орындады олар неше балл жинады барлығы дайын күйінде беріледі тек қана эссе жазу тапсырмасын өзіміз тексеріп бағалаймыз ол үшін осы жауап парақшасында бірден бір оқушы орындады деген белгіні бассаңыз рет ретімен оқушының тапсырған жұмысы ашылады сол жерден тапсырмалардың реті бойынша эссеге өтесіздер эссені оқып тексеріп оң жақ жоғарғы бұрышында сегіз бал деп көрініп тұрады сол жерге жеті немесе сегіз бал деп бағалайсыздар сосын төменгі жағынан сохранить деп сақтайсыздар сонда оқушының жауап нұсқасында бірден балы өзгереді мысалы 16, немесе 18 деп қосылады енді сіздер оқушының дайын бағасын журналға қоя беруіңізге болады міне әріптестер Google форманың бірнеше мүмкіндіктерін талқыладық сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын күнделікті тәжірибеде қолдануда көмегі тиеді деп сенемін назарларыңызға рахмет